Assalomu alaykum. Bugungi temamiz relyatsiyalik modellar ma'lumotlar bazasini boshqaruv sistemasi. Bugungi temada relyatsiyalik modellar haqida ma'lumotlar bazasini boshqaruv sistemalari haqida tushuntirishlar beramiz. Demak, relyatsiyalik modellar. Relyatsiyalik modellar bular birinchi bo'lib 1970-ci illəri Amerikalı matematik Edgar Frank Codd tərəfindən sunulğan relyatsiyalıq modellər boyunca çıxarıq tüsnüklər Codd-un minitlərində qullanılğan. Məlumatların relyatsiyalıq modeli ingiliscə relation, baylanış sözündən alınğan. Relyatsiyalıq modellərdə çıxarılan obyektlər həm onların özərə baylanışları кесте көрінісінде суретленеді. Демек, бүгінгі күнде дерлік көпшілік мағлұматлар базалары реляциялық көріністе берілген. Біз пайдаланатын көпшілік бүгінгі күндегі мағлұматлар базалары басқару системаларының тикарында реляциялық модельдер берілген екен. Енді реляциялық модельдердің айырым тикарлы түсініклеріне тоқталып өтеміз. Демек, мазмұн деген түсінік бар. Бұл мазмұн әрқилы объект. Демек, мазмұнның мағлұматлары, мағлұматлар базасында сақталады екен. Мәселен, мазмұн адам болуы мүмкін. Қала, орын, самолет, гүлдер, һәм тағы басқа болуы мүмкін мазмұн. Демек, мысал келтіретін болсақ, мазмұн түріне, мәселен, қала деп алсақ, мазмұн нұсқасы нөкс деп келтірсек болады. Енді атрибут деген түсінік бар. Атрибут. Демек, атрибут мазмұнды характерлеуші атамалар болады екен. Мәселен, қала мазмұнын алатын болса, қала. Бұл қала мазмұнының атрибуты, қаланың коды, қаланың аты, қаланың майданы, һәм қаладағы, мәселен, халқының саны болуы мүмкін, һәм тағы басқалар. Бұл атрибутларға кіреді екен. Гілт деген түсінік бар. Реляциялық модельдерде міне тикарлы түсініктердің бірі гілт түсінігі. Демек, гілтлер бұл талап етіліп отырған мазмұн нұсқасын табуда жәрдем беретұғын атрибутлардың минимал көплігі екен. Демек, бізге мазмұн нұсқаларын табуда жәрдем беретұғын түсінік. Атрибутлардың минимал көплігі. Демек, бірінші гілт деген түсінік бар. Бірлемші гілт деп жүртіледі бұл. Өзіндегі жазуларда бір мәнісі идентификация қылатұғын бір ямаса бірнеше атрибутлар қатынастар екен. Демек, бірлемші гілтлер. Сыртқы гілт түсінігі бар. Сыртқы. Бұл сыртқы гілт түсінігі таблицаларды бір-бірімен байланыстыру үшін ұлыма қасиетке ие болған түсінік есепланады. Демек, сыртқы гілт таблицаларды бір-бірімен байланыстыру үшін сыртқы гілт түсінігі кіртілген екен. Енді тикарлы түсініклердің бірі майдан түсінігі. Демек, майданда мағлұматлар жайласады. Майдан өзінің ұзынлығы мен характерленеді екен. Майдан. Қатар түсінігі бар. Қатар. Демек, һәр бір қатарды алатын болсақ, осы қатардағы майданлар көплігі жазу деп те жүртеміз. Жазу. Демек, майдан һәм қатар түсініктері. Енді реляциялық модельдердің абзалдық тәріптеріне тоқталып өтеміз. Демек, реляциялық модельдер өзінің апуайлығы менен компьютерде аңсат қолданылудың қолайлығы менен әзіралып тұрады. Һәм және де бұны айтып өтетін болсақ, реляциялық модельдер хақында теориялық тикарлардың жеткілікті дәрежеде болуы. Һәм бұндан тысқары сұрауларды жаратуда апуай схемаларды пайдалану арқылы әмілге асыру мүмкін екенлігін айтып өтсек болады. Енді реляциялық модельдердің кемшілігі сипатында
Маалыматтар базасын башкаруу системаларындагы көп ушурасатын эң басты кемчиликтердин бири бул өнүмдарлыгынын төмөн болуу сыпатында келтирилип өтүлөт. Энди мына мынаган кусаган мына сызылмадагыдай реляциялык моделлердин моделлерге мисал келтирсек, мына таблицалар берилген, кестелер берилген, ушу кестелер өз ара бири-бири менен байланышат. Мына мына кестеде де товар кестеси маселен анык көрсөтүлгөн. Бул жерде аты, сумма, саны, сани бул майданлар, майдан. Һәм бул майданлар өзлөрүнө сәйкес жазууларга ээ болады. Һәм ушул жазууларды биз калегенче дәвам эттерүбүз мүмкүн болот. Реляциялык маалыматтар базасы төмөндөгү параметрлер менен бакаланады. Апуайлык, бейимлешүүчүлүк, аныклылык, математикалык анык усуллар менен маалыматтар базасы манипуляция кылынуу, маалыматтардын купуялыгын, сырлылыгын сактануу, байланыштылыктын жогору дарежеде таминленүү, маалыматтардын арезли эмеслиги, маалыматтар менен манипуляция кылуу тилинин иштетилүү менен бакаланат экен. Демек, маалыматтар базасын башкаруу системалары түшүнүгүнө токтолабыз энди. Маалыматтар базасын башкаруу системалары бул улуу маемасы арноолуу максаттагы программалык һәм лингвистикалык кураллар жыйнагы сыпатында карабыз мүмкүн экен. Маалыматтар базасын башкаруу системаларын. Маалыматтар базасын башкаруу системалары маалыматтарды кайта иштөөдүн кабыл этилген технологиясы шарайатында маалыматтар базасын жаратуу, аларды орайластырылган башкаруу һәм алардын ар кылы пайдаланучулар тарабынан пайдаланылуун шөкүлмөстүрүүн таминлеп берет экен. Энди маалыматтар базасы пайдаланучуларга эмне береди? Маалыматтар базасын башкаруу системалары пайдаланучуларга маалыматтар үстүндө ар кылы амелдерди орлоо, атап айтканда ажыратып алуу, косуу, редакторлоо, жаңылоо, излөө, сортировкалоо һәм алардын эсебин даярлоо кусаган бир канча имканиятларды береди. Ягъни биз маалыматтар базаларына өзгөрүш кирите турган болсак, алар алып тастай турган болсак, эмесе солар үстүндө ар кыл амелдерди орлайтын болсак, биз энди маалыматтар базасын башкаруу системаларына мүрөжөт этеди экенбиз. Маалыматтар базасын башкаруу системасы төмөндөгүчө характерленеди: орлоочулук, минимал такырлануучулук, бир бүтүнлүк, каупсуздук, миграция. Энди буларга кыска токтоп өтөмүз. Демек, орлонушлук пайдаланушу сороуна кыска убакыт ичинде жооп берүү менен байланышка киришет экен. Минимал такырлонушлук бул жерде үлкөн ахметке ээ болот. Демек, маалыматтар элеж барынча кем такырлануу керек. Кээ жагдайда маалыматтарды излөө натыйжелиги кемиет. Бир бүтүнлүктү келтиретин болсок, информацияны маалыматтар базасында сақлау ілажы барынша мағылматлар арасында байланысты сақлаған халда болғаны мақсетке муапық. Демек, байланыс сақлану керек. Қауіпсізлік мағылматлар базасына, демек, ұрықсатсыз кіруден сенімлі қорғалған болу керек екен. Енді миграция түсінігі. Миграция. Енді бір базы бір мағылматлар пайдаланушылар тарапынан тез істетіліп тұрлады, тез-тезден. Башкалары болсо тек талап тикарында иштетилет. Сонун үчүн маалыматтардын сырткы ядларында жайластырылат. Һәм аны сондой шөгүмдөштүрүү керек болот. Эң көп иштетилетин маалыматтарга мүрөжөт кылуу колайлуу боло тургандай этип жайластыруун таминдеп берүү керек болот экен. Энди маалыматтар базасы менен иштешүүчү амилий программалар тикарынын эки элементтен ибарат деп карауга болот. Буну толугураак айтатын болсак, демек, жеке маалыматтар базасы маалыматтар базасын башкаруу системасынын деп. Буну төмөндөгү сүрөттөн көрүүбүзгө болот. Демек, амилий программалар
Bugün günde demek köpçülük ameli programmalar kullanıladı. Malumatlar bazası men istesude köplügen malumatlar bazalar men istesu işe ameli programmalar malumatlar bazasına demek malumatlar bazaların baskaru sistemalara halı müracaat etedi eken. Demek mine sızılmada bul görünüp durdu. Şimdi malumatlar bazası tekrarının iki topardağı funksiyonların zorlanan temelliydi eken. Demek paydalanışlarga ya mesela ameli programmalarga malumatlar bazasına müracaat etuge ruhsat etedi eken. Ruhsat malumatlar bazasında malumatlarda kayta istewen baskaruu mümkünçülügün jaratıp beredi eken. Demek şu iki toparga ajıratuwubuz mümkün eken. Şimdi bugün kündeki en köp paydalanatın malumatlar bazasını baskaru sistemalarına toxtalıp ötetin bolsa mine ekranda körünüp turgandai Oracle, MySQL, emes SQL hem baskalar hazırı künde tekrarının relasyonalık malumatlar bazasına tekrarlanan sistemalar köp işletilip kelinbekte. Mine bu sistemalarga malumatlar bazasını baskaru sistemalarına bundan başka da yine de köplüp masallardı keltürümüz mümkün. Demek malumatlar bazasının baskaru sistemasının paydalanuğuna karay, onun paydalanışlarının sanına karay, onların reytingin keltürümüz mümkün. Mine